Ағайын кеш жарық, бұл 7-ші студия хабары. Бүгінгі әңгіме арқауы халық театрлары жайында болмақ. Бізде қонақта Бекен Римов атындағы Алматы облыстық драма театрының әртісі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңген әртісі, Парасат орденінің иегері Өмірсерік Қалиұлы. Қымбатты көрермен, біз сіздермен тікелей эфирде тілдесіп отырмыз. Қонаққа қояр сауалдарыңыз болса, ой пікір қосамын десеңіздер бүгінгі әңгімеге байланысты. Хабарласыңыздар, 41-09-36 нөмірі сізбен бізді байланыстырады. Ал Өмірсерік аға, қош келдіңіз. Енді бүгін Талдықорған қаласында халық театрларының байқауы басталды. Осы байқау туралы айтып өтсеңіз, нешінші рет өтіп отыр? Бұл өзі Жетісу жері өнерге бай ғой. Бұрында көп халық театрлары болған, оны қазір айтармын. Бірақ мынау соңғы жылдары халық театрларын қайтадан өздері қалпына келіп, егемендік алғаннан кейін жағы қайтадан жандандырып театрды. Облыс басшылары қолға алып, халықтың өнерін халыққа жеткізу, дамытуда үлкен қолға алып, қазір біздің облысымызда 6 халық театры істейді. Бүгінде бүгінгі күні мынау халық театрларының байқауы өтіп жатыр, бірақ бұл халық театрының байқауы 2 жылда бір өтеді. Бірінші байқау біздің жерлесіміз, ағамыз, қазақ өнерінің іргетасын қалаған, қазақ театр өнерінің іргетасын қалаған, қазақ операсын жаңа алғашқы құрушылардың бірі Қанабек Байсейітовтің құрметіне солғысының 100 жылдығына арналып өткізген болады. Енді биыл өтіп жатыр жаңағы мынау біздің облыстық қазақ драма театры Бекен Риманың осыдан 40 жыл бұрын 1975 жылы театр ашылған. Міне бүгін театрға 40 жыл толып отыр. Осы театрдың облыстық өнердің қарашығыры қазақ театрының аға кесім сұрайым, өйткені бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алдымен сол кісіні тыңдайық, сосын әңгімемізді жалғастырамыз. Тыңдайық. Сәлеметсіз. Сіз тыңдап тұрмыз. Айта беріңіз, сізді тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Балаларға байланысты Бекен Римов атында қандай қойылымдар қойылып жатыр театрларыңызда? Театрға байланысты қойылып жатыр ғой. Театрда мінекей 41-ші сезонды жаңа аштық. Осы 41-ші сезонды ашқанда жаздай театр демалыста болды. Содан келгеннен кейін театрда бірінші рет шымылдығын мынау Қазақстанның ауалдыға қойған үлкен көп нәрселер, мақсаттары бар ғой. Өтіп жатқан мерекелер, өтіп жатқан жаңағы тарихи оқиғалар бар. Соған байланысты бұның 550 жылдыққа байланысты біз Керей Жәнібек деген спектакльменен жаңағы шымылдықты аштық. Ал былтырғы жылы мына жеңістің 70 жылдығына жаңағы маған жұмақ бұйырмас деген жергілікті автор Лейда Егенбергеваның жаңағы халық батыр дейміз, не болса өзіміздің батыр дейміз, қаһарман ағамыз дейміз, Қасым Қайсенов туралы спектакль. Сонан кейін бұрынғы репертуарлардан енді жаңартып жатырмыз қазір. Сонда мына Тамирис бар, тағы көп спектакльдер бар енді. Балаларға арналған спектакль бар. Міне сезон жаңа басталды. Енді ары қарай спектакльдер оны тек қана барып көру керек. Жақсы, жаңағы әңгімеңізді жалғастыра беріңіз. Халық театрларының байқауы басталды. Иә, байқау басталды. Міне бүгін халық театрының байқауына сол 5 халық театры, сонан кейін 2 қуыршақ театры келіп жатыр. Қазір өтіп жатыр жаңағы. Бүгін бірінші Ақсу ауданының халық театры бастады. Ол жаңағы өздерінің мынау жергілікті авторменен жаңағы лиас туралы жазылған спектакльменен қойып кетті. Одан кейінгі мына Көксудың жаңағы ауданының Байсейіттің Беғұздар спектакльменен болып жатыр, енді ары қарай жалғасып жатыр. Бір өкініштісі осы халық театрының байқауына біздің қаланың жұртшылығы білмей қалды ма, жоқ әлде естімей қалды ма, көрермендер аз келіп жатыр да. Бірақ бүгін енді театрдың мерекесі, театрдың тойы, мына мәдениет үйінде Жансүгіров атындағы 5 театр қатарынан бірінен соң бір ойын көрсетіп жатыр. Ал енді халық театрын айтатын болсақ, бұрын біздің Талдықорған облысы болып тұрғанның өзінде 5 халық театр болған. Ал
жалпы театр тарихына келетін болсақ, 1956 жылы біздің Талдықорған облысында облысты қазақ драма театры ашылған. Ол мына Ақсу колхоз-совхоз театры, Қаратал колхоз-совхоз театры, Еңбекші қазақ колхоз-совхоз театры негізінде облыстық қазақ драма театры болған 56 жылы. Ол Ғабит Мүсіреповтің Ақан Сері Ақтоқтысымен ашылып, сонан кейін Қыз Жібегін қойып, бұл жерде қазақтың заңғар драматургі Ғабит Мүсіреповтің өзі кеп батасын берген. Бір жылдан кейін облыс жабылғанда, 59 жылы облыс жабылғанда облыстың бірінші хатшысы сол кезде Садуақасов деген Қызылорда облысына кетеді, біздің театрды жаңағы облыс театрды Қызылордаға көшіреді. 5 вагон, 6 вагон болып Қызылордаға кеткен бәрі түгел. Бүткіл Жетісудың өнерпаздары түгел. Сонда мына қазір менің енді көзім біле көргенім білетінім сол кезде Кәден Балғынбаев деген, Жұмар Нұров деген, сонан кейін Ғалымбек Нұрғазин, сол кісілердің бәрі түгел кейінде өзімізге қайтып келіп осы жерде халық театрларын істеді. Ал енді ол театрды құрған адам бірінші Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Жақып Әбілтаев, осы театрда режиссер болған. Сол Қызылордаға барып, Қызылордада сол театрда істеп, зейнетке шыққаннан кейін қайтып келіп, сол кісі өзіміздің Жетісуда мына Шұбар халық театрын, сонан кейін Мұқыр халық театрын құрды. Ал енді бір қызығы, осы жерден театр көшкенде театрдың жай ғана шопыры болып кеткен Серік Шотықов деген ағамыз сол театрда барып жұмыс істеп, былтыр ғана ол кісі Қазақстанның халық әртісі атағын алып, сол жерде қайтыс болды. Біздің көп жерлестеріміз сол жерде халық әртістері болды, еңбек сіңірген әртістері болды, көбісі сонда істеді. Енді сол 5 халық театры осында болды. Ол енді мына Алакөл халық театрында Тұрлыбек Иманбаланов деген жаңағы. Сонан кейін Армел Сексенбаев болды кейінгі жетекшісі. Сонан кейін Ақсуда Ақсу халық театры, оның режиссер Назарбек Әмірғалиев. Оның кейін мына жерде Мұқырда жаңағы Жақып Әбілтаев. Сонан кейін мына Жаркентте болды Көктал халық театры, оның режиссері Дәнес Рақышев атамыз, жаңағы керемет өнердің жаңағы Жетісудың мен емес, бүткіл қазақтың мақтанышы ғой. Сонан кейін мына Шұбар халық театры, онда Таубай Әбішбаевтар болды. Осы 5 халық театр кезінде республикалық деңгейде көтеріліп, әр бірінен соң бірі керемет бүткіл облыстың өнерін бүткіл қазақ республикасына танытқан кездері болды. 5 халық театрының. Енді сол 5 халық театры кейін мына тоқырау заманы болды, мына егемендікті алдыған кезге дейін сол кезде біраз арасында үзіліс болды. Ал оның алдында тағы да мына Көктұманың халық театры болды. Көктұманың халық театры ол мына профсоюздың кәсіподақтың театры болды. Сонан кейін Арасан колхоз театры ашылды. Сонан кейін мына Ленин колхоз дейміз ғой, қазір мына жерде мына Жылқайдар ағамыз болған, жаңа сол Егінбай Жылқайдар, сол кісінің Ленин колхозында жаңағы Нағима Таласбаева. Ол кісі қазір келген. Ол кісі келді қазір келгенде ең сол театрдың ішінде ең үлкені, ең ветераны, ақсақалы жаңа деп айтамыз, ол кісі ең бірінші 56 жылы театр ашылғанда мына біздің парктің жанында театр болған өртеніп кеткен жаңағы ертеде. Сол ең бірінші ашылған театрда жап жас қыз болып ойнаған. Кейінде сол өзі театрды құрып, басты рөлді ойнап, кейінде қара режиссер болып, кегенде халық театрын құрып, қазір сол кеген аудандық театрының жетекшілігі етіп отыр. Аға, сол кездегі халық театрлары мен қазіргі халық театрларын салыстыруға келе ме? Шығармашылық деңгейлері қалай? Енді ол әр уақыттың өз заңдылығы бар. Өз жаңа ол уақыттағы көрермен мен қазіргі көрермен басқа. Ол уақытта мысалға олар халық таланты ішінен шықты. Жаңағы оның кейін ана ол кезде енді үлгі алатындай еш нәрсе жоқ. Бәрі түгел Алматының театрын көреді. Алматыда театр. Өйткені мына біздің Жетісу Алматыға жақын болды да, бұл жаз бойы біздің облыста бірінен соң бірі, бірінен соң бірі гастрольге театрлар келіп жатады. Ол бір. Соларды көрді. Оның кейін олар енді ауылдың талантты жастарын, талантты ұл қыздарын жинап, соларменен көрсетті. Ол кезінде өзінің керемет талантты актерлары болды. Талантты әншілер, талантты бишілер болды.
Олар да үлкен-үлкен сүйелі шығармалар қойды. Мына Ақсу халық театры Абайды, Мұхтар әуезовтің, Шыңғыс Айтматовтың ана жерасын қойды. Мына жақта Қыз Жібекті қойды. Мына Таубай Әпшібаев. Мына жақта Жақып Әбілтаев атамыз Ажар мен Ажалды қойды. Беу қыздар айды қойды. Үлкен-үлкен ол шығарма. Ал енді қазір басқа ғой. Қазір көрерменнің талғамы биік. Жоғары. Мынау актер представление деген болған. Актер переживание дейді. Мына кейіпкер жандылық, кейіпкерлік дейді. Ол кезде біздің көрермен сенгіш болды. Бәріне, ол декорацияны жасайтын, сурет қып салатын. А қазір мынау условысқа келдікті жаңағы бір балконды көрсету үшін терезенің рамысын көре қойсақ, ол балкон болып шығады. Қазір сонда үлкен нәрселерменен театрда сахнаны шектей алмаймыз. Қазір халықтың сендіру қиын. Халықтың талғамы өте жоғары. Сондықтан бұларға қазіргі талап жоғары. Өйткені бұлар іздену керек қазіргі. Бұрын алып, режиссер айтып, сонан кейін сен бұлай ойнайсың, сен бұлай ойнайсың деп, сонан кейін режиссер көрсеткен, сон сол бойын сахнаға шығып ойнап кетеді. Жоқ, қазір олай емес, қазір режиссердің емес, актердің өзінің ізденісі болмаса, жаңа сахнада бәрін түгел ізденіп ол әрбір образдың әрбір бейнені шығару үшін жаңа көп ізденбесе, қазір халық оған сенбейді. Бұрын мәселен, мынау сенің спектакльде, сенің соғыста әкең өлген суреттесе, ой әкемай, әкемай деп жылап жіберетін. Сонда ел халық қоса жылайды. Немесе мынау жылан дейтін болатын болса, ох жылан деп қорқатын болса, жаңағы зіріл көрермен қоса. Қазір олай емес. Қарымнау сен соғыста өлген әкең суреті дейтін болса, сен оны көресің, толғанасың, ойланасың. Оның кейін әкесі бар адамдар қалай, әкесі жоқ адамдар қалай, сен қалай өмір сүріп жүрдің. Соның кейін барып ішкі дүниеңнен өткізіп, толғанғаннан кейін барып сенің көзінен жас шыққанда көрермен сенеді. Сенеді. Талғам өте жоғары. Талғам өте жоғары. Аға, сосын қазір енді халық театрлары бар аудандар, мысалы бір мәдени іс-шаралар өткізсе, еш қиналмайды. Жаңа театрландырған көрініс қоямын десе, әртістер дайын. Бірақ сол әртістердің қазір жағдайы қандай аға? Мына жергілікті билік тарапынан бір оларға қолдау көрсетіліп жатыр ма? Соны айтып кетіңізші. Мен енді оның бәрі түгел бас-басына барып көргенім жоқпын. Бірақ бәріне жағдайлар жақсы. Өйткені бұрын, мәселен, мынау кітапханашы. Қазір де солай ғой енді. Соны кейін жаңағы дәрігер, соны кейін аудандағы басқа жұмыстарда істеп жүрген солардың бәсін, бәрін түгел басын аннан мұнан жинайды. Тіпті бір мәдениет үйінде, мәселен, клубтың меңгерушісі сап қозданады ақшаны. Кітапханашылар сел себеттен алады. Киноның кино қоятындар жаңағы кино прокаттан, райком профсоюздан алады. Солай әр жерден алатын. Ал қазір бұл жерде бір жақсы, бәрі бір мәдениет. Біздің облыста бір жақсы шаруа бәріне түгел тұрақты жалақы беріп отыр. Енді бұларға тек қана жұмыс істеу керек. Қай салада істесе де қазір бәрі бір кезде клубтардың мәдениет үйлерінің бәрі құлады ғой. Ал сол құлаған жерде қазір бос. Ал құламаған жерде мәдениетін сақтап қалған жерде ол жерде қазір 5-6 адам жұмыс істейді. Бұрын клуб емес, қазір мәдениет үйі болып отыр. Мен бір мысал айтайын, мысалға мына Қабанбай ауданы дейміз ғой, бұрынғы жаңағы Андреевка дейтін. Сондарда ауыл бар жаңағы. Соның клубы болған. Сол жерде Алешка деген жігіт халық театрын құрған. Халық театр атағы үшін күрескен Екпінді деген ауылда. Сол кезінде сол бәрі ауылдың клубтары бұзылып жатқан кезде жаңағы Алешка деген жігіт ешкімге бермей, ешқайсына жаңа келіп коммерсанттар, кәсіпкерлер бұзып аламыз дегенде бала шағасымен отырып клубты бұздыртпай қойған. Міне қазір сол жерде мықты көркемөнер базар ермес құйрығы отыр. Көрдіңіз ба? Ал көп ауылдарда бұрынғы клубтар, клуб дейміз ба? Көбісі бұзылып кетті. Жоқ. Міне бұрын бір ауылда да 11-12 колхоз совхоз болатын, соның бәрінде бас-басына мәдениет үйі болатын. Қазір бір ауданда 2-3-4 ақ мәдениет үйі бар. Ал енді жаңағы халық театрлары, олар енді өздерін халыққа өнерін көрсету үшін қоятын жер жоқ. Сол ауданның орталығында
бір-екі сапқызда, я, оқырыпты ғана бар, басқа жерде көрсететін жер жоқ. Сол халық театрларының шығармашылық өресінің бір биікке көтерілуіне, өсуіне осы өзіміздің облыстық театрдың әртістері, мүшелері көмектесіп жасыздар. Мысалы, өзіңіз Ақсу театрына бір кездері, тіпті қазірде болар, жаңа барып, әртістік шеберліктерін шыңдауға барынша көмектесіп жатсыз ғой. Шақырса, демаза көмек сұраса, біздің театр бәріне көмектесуге дайын. Мәселен, жаңағы сол көрсетіп жатқан бүгінгі бес театрдың біреуінде, жердегі көрші аудандағы солың халық театрына, біздің театр Мұса Әжібеков режиссерлық жасап, сол кісі ұжым Қанабек Байсейіптің Қуандық Шаңғытбай екеуін жазған Бейуыздар айын әкеп көрсетіп жатыр. Бұл өте қажет нәрсе. Өйткені олар қанша дегенменен бұлай ғой. Бұрындар біздің нау үлкен артистеріміз, қазақтың нау ұлттық театры алғаш құрылған кезде олар ешқандай өнер мектебін бітірмеген. Олар осылай халық талантынарынан жиналған. Қазақтыстанның түкпір-түкпірінен Серке Қожамқұловты, Елубай Өмірсақовты, Қанабек Байсейітовті, Құрманбек Жандарбековті, бәрі біреу Шымкенттен біреу, бұның бәрі сол жиналған. Оларға былай сахна туралы сабақ өтті. Бірақ олар өздерінше көп ізденген. Өздері бір сөз бар, актер работает должен над собой деген. Өзімен өз көп жұмыс істеу керек. Іздену керек. Мен ғана ол кітапханаға келді бір шығармашылыққа қатысты ертегіне кетіп қалды, ұмытып кетеді. А бірақ сол ұжымды дұрыстап ұстау үшін халық театр ұстау, сол халық театр мүшелері өздері ізденіп, өздері сұранып, өздері оқып ұстау керек. Өйткені бұл өте қажет. Себебі бір кездерде мынандай болған, ұлы көсемдейміз ғой, Ленинің мынандай сөз болған. Для народов искусство самый важнейший это кино деген. Халқа ең қажет өнердің ішіндегі қажет кино. Қазір кино дегеннің бәрі түгел атыс шабыс, түгел жаңағы коррупция. Сондай бір адамның жақсы бір тәрбие беретіндей емес, сондай бір нашар кинолар шығып кетті. Тіпті балалар көрсеткен детский фильм, фильмдер бар ма? Мультфильмдердің өзі солай болып кетті. Қазір. Ал қазір балалардың көбісі кітап оқымайды. Бәрі түгел компьютерде. Кішкентай үйдегі кішкентай біздің немереміздің өзі жаңағы пультпенен телевизордың жаңағы басып отырады, уже мектепке бармай ақ жаңағы соның бәрін біліп отырады. Меңгеріп алған. Иә. Ал кітап оқымағаннан кейін, жаңағы ана телевизорды көргеннен кейін, ол ал театрға келсе, театрды көретін болса, бір спектакльде бір роман оқып шыққандай болады. Бір спектакльде көргенде бір тарихты біледі. Ол театр деген жаманнан жирендіреді, жақсынан үйретеді, өзін тәрбиелейді, өзінің кемшілігін көреді. Емесе біреудің кемшілігін көреді. Неге ол менің өмірден не солай істемедім деген сияқты, ол көз алдында тірі адам ғой, тірі әртіс. Мысалға киноның актерлары дубль жасайды, дұрыс болмаса бірінші дубль, қайталайды екінші, үшінші, төртінші дубльден кейін барып киноны монтаж жасаған бір. Ал театрдың қиындығы, сен мына жерде қисық ойнасаң, мен мына нашар ойнадым, қайтадан ойнайыншы дегенге қарап отырған 400 ретіліп көрерменді сен алдай алмайсың. Сондықтан бұл жерге сахнаға ниет, нағыз шындықты ғана, сахнаның шындығы, өмірдің шындығын әкелу керек. Айтып отыр ма, кейіпкер жандылық, кейіпкерлік деген. Ол сол ұлтқан кейіпкер жандылықтан соң жан дүниесімен сол кейіпкерде өмір сүру керек. А кейіпкер сынақ деген бұрын болған, представить етіп, представить етіп, мен актермін, мен ойнайдым, мен бүйтемін деп. Жоқ, қазір олай жоқ. Қазір. Қазір халық оған көнбейді, көрермен көнбейді, талғам бөлек қазір. Сондықтан мына өнерде деген өтірік деген болмайды. Сонан кейін тағы да бір айтатын, бұл өнерде тек қана тазалықты жақсы көреді. Таза адам болмаса, жан дүниесі таза болмаса, ол қанша талант болғанмен бәрібір ертеңіне өтірік шығып тұрады оны. Сондықтан жанның тазалығы болу керек. Кезінде бір үлкен енді айтты. Өмірде үш мамандықты қатты дұрыс таңдау керек.
Бірінші мұғалім. Ол сені анаң мен атаңның тәрбиесінен кейін сені оқытады, білімге көзіңді ашады, болашаққа сені ынталандырады, мамандыққа үйретеді, сауатыңды ашады. Екінші дәрігер. Ол сенің денсаулығыңды қарайды, сені ажалдан арашалап алып қалады. Сенің салауатты азамат болуыңа, денің сау болғаныңа ол көп көмегін тигізеді. Үшінші дегеннен кейін әртіс болар. Үндемей тұрған ғой. Бәрі кімді айтады? Мүмкін инженер, мүмкін сантехник, мүмкін құрылысшы. Жоқ. Актер деген. Өйткен актер сені сақанадан тәрбиелейді. Жаманнан жирендіреді, жақсынан үйретеді. Сенің тарихыңды, діліңді, тіліңді үйретеді. Ұмыт болған сөздеріңді үйретеді, есіңе түсіреді. Сен соған қарап, өзіңнің кемшілігін көресің. Актер сенің орныңа барып бастық бола алады, ал сен оның орнына барып сахнаға ойнай алмайсың деген. Ал актер деген сөз бұл өзінің шебері деген сөз. Қазақшаға аударсақ, өзінің шебері. Сондықтан бұл бүгін бар болған кезінде барлық жерде театрда болған, бірақ қалыпта кететін, тек қана күлдіргі комедияны ғана ойнайды. Бітті басқа ол түспейді. Немесе бір тек қана батырды ғана ойнайды, басқасын ойнамайды. Ал күлкі деген ол пышақтың жүзіндей. Бұлай қарасаң, мысалға мына қазір тамаша, бұрынғы тамаша, қазір екезу, жаңағы шаншар, бәрі көп жерде көп, қазір көп адам оған сенбейді. Өйткені мына күлкі пышақтың жүзіндей. Бұлай қарай тура пышақ. Бұлай қарасаң жетпей қалады, бұлай қарасаң асып кетеді. Ал қазақтың мысқылы, қазақтың әжуасы деген қар сахнада жоқ болып жатыр. Міне, көрдің ба? Сондықтан қазіргі актерлар ол комедияны да ойнау керек, ол драмада да ойнау керек, ол парсыны да ойнау керек, жан жақты болу керек. Әсіресе халық театрларында. Өйткені олар на драма театр тек қана драманы қойып, филармонияның қазақ концерттерге концертін айтып, өлеңін айтып жаңа шығатын болса, олар әнді айтады, драмада да ойнайды, биде билейді. Сіздің көңіліңізден шығып жүрген қайсын атап кетер едіңіз мысалы? Біздегі 5 халық театр. Мен енді олардың көріп жаралмайсыз ба? Өліп жаралмаймын, көбісін көргім жоқпын. Мына жаңағы мына Ляудан театрын көрдім, оларда да жақсы, иә. Мына жаңа Көксудікін көрдім, жақсы, Ақсудікін көрдім, жақсы. Жаркенттің көрдім, былтырғысын көрдім. Бәрі. Былтыр бәрі жақсы болды. Керемет. Мүмкін ол Бәленбай уақыт жаңа театр жоқ болып кетіп, сол театрдың атағын қорғау үшін бәрін жандарын салды ма, жоғалды сондай бір қызуменен келді ма, ол деді сағынып келді ма, былтырғы 5-6 театрдың бәрі де жақсы болды. Абыл мен енді біреу екеуін көрдім де басқасын көре алмай қалдым. Бүгінгі енді қойылған қойылымдардың ішінде көпшіліктің пікірінше, мен барып көргендердің айтуынша, Ақсу театры бір керемет дүние сахналапты. Актерлық шеберліктері керемет екен деп баға беріп жатыр. Енді Ақсу театры ол Ілияс Жансүгіровтің спектаклін, Ілияс туралы спектакл қойды. Оны анау Сәулебек Асылқанов, жаңа режиссер, Астанада істейді. Бұрын осы біздің театры, сонан кейін Астаналық Алматы театры істеген. Енді ол кәсіпқойдың аты кәсіпқой ғой, профессионалын. Ол барып режиссердің қойуына, режиссерге байланысты. Режиссер енді қойған, ол дұрыс актерларды аша білген. Мынау режиссер деген бұл өте сауатты, өте білімді, өте жан жақты болу керек. Мәселе мен кейде режиссерларға тиісем айтамын, сен керемет аспазсың, немесе керемет етікшісің деймін де, олар аса болады. Неге? Бір актер шеге, бір актер былғары, бір актер басқа. Сен содан мақты етік жасайсың да, қалыпқа апарып сатасың. Мысалға спектакльдің ол актерларды орын-орына қоя білу керек. Оның кейін оларды аша білу керек. Ол ұйымдастырушы, организатор, бәрін түгел психолог болу керек. Бәрін білетін. Сондықтан бәрін түгел оның музыкасын. Мына театрдың, бұл театр деген нәрсе, бұл синтездік өнер дейді. Мұнда ұстаның қылышы жүреді. Ағаш шеберінің декорациясы жүреді. Художниктің
суретшінің суреті жүреді декорация. Мына киім тігетіндердің неше түрлі киімі жүреді. Мына шаш тараздың неше түрлі жасаған сақал мұрты, жаңа басында киетін парикі сол жүреді. Зергерлердің сақинасы, жаңағы шолпысы бәрі жүреді. Онымен драматург, онымен композитор, онымен әндор. Мені бір неше жаңағы өнердің жиынтығы бұл театр. Театр синтездік өнер деген себебі сол. Өмір Серге бізге хабарласқан көрермен бар. Сол кісін тыңдасақ. Аға, ассалаумалейкум аға. Мен сізді аға Өмір Серге аға ассалаумалейкум. Алейкум. Мен анау қазалы Қызылорда облысы қазалы Жанқожа батыр аға сізбен Семейде барзалда кездесіп едім. Жетпісбай дегенім болам. Кім деген? Жетпісбай деген. Жетпісбай дегенің боламын. Я, айта бер. Айта беріңіз. Я, сізге мына телеарнадан көріп отырып, сәлем берейін деп, сізге мына хабарласып отырмын аға. Таныдың ба, танымадыңыз ба? Мен пойызға мініп кететін де. Я. Сіз ана документальный фильм көрсетіп қойып, Абайдың өлеңін сомдап қоясын дегенде. Я. Соған мына көріп телеарнадан сізге аға сәлем беріп отырмын. Денің саулығын тілеймін. Мына өнерде жүз жыл. Рахмет. Өнерде табысты болыңыз, денің саулығын тілеймін аға. Рахмет, айтқаның келсін жаным, айтқаның келсін. Айтқаның. Рахмет. Қызылорда облысына хабарласып. Қызылорда жұмысқа бара жатқан, жұмысқа бара жатқанда пойыздың ішінде, екеміз пойыздың ішінде жаңағы танысып едік. Рахмет жаным, бақытты бол. Жақсы. Аға, сұхбатымызға берілген уақытта көз ашып жұмғанша өте шықты. Арнайы уақыт бөліп осы студияға келгеніңіз үшін сізге үлкен алғыс білдіремін. Еңбегіңізге шығармашылық табыс тілеймін. Шаршамаңыз, талмаңыз. Осы Бекен Римов атындағы өзіміздің театрда әлі де еңбек ете беріңіз. Сізді үлкен сахнадан үлкен рөлдердің көргіміз келеді әлі алда. Рахмет. Аман сау болыңыз. Рахмет. Мына біздің облыстың басшысы бізге келесі жылы үлкен театр салып берем деп отыр. Егер сол театр болатын болса, біздің Жетісудың театры, біздің бекенерін, республикадағы 59 театрдың ішінде былтырғы бірінші орынға шыққанбыз. Ал енді бүткіл республикада 59 театр болса, соның 4-ау 5-еуінде тіпті 3-еуін ақ бар. Біздің президентіміз. Сол біздің президент біздің спектакльді көрді. Мұхтар әуезовтің Бәйбіше Тоқалын бізден көріп ризашылығын білдіріп кетті. Енді Тауба, мынау Жетісу өнердің жер. Жетісу киелі жер, ақынның елі, батырдың елі. Жетісу өнерлі ел, өнерлі жер. Сондықтан осының өнерін, мынау біздің халықтан өнері бүгін халық театрын сонда риза болдым. Жігіттері келіп, керемет жаңағы. Енді еттілеріне рахмет. Өнері өрлей берсін, Жетісудың өнері бүткіл халыққа қызмет істеуге әзір деп айтамын. Жақсы. Қымбатты көрермен, бүгін біз халық театрлары жайында әңгіме қозғадық. Бізде қонақта болған Қазақстан Республикасының еңбегі сіңген әртісі, Парасат орденінің иегері Өмір Серік Қалиұлы болды. Аман сау болыңыздар.